Ассалаумағалейкум достар, барша қазақ еліне YouTube көрермендерім. Мынау енді сіздер күткен видео. Сол бизнес, ақша табу бизнес жайлы, құс шаруашылығы арқылы. Мынау бір тұрған Адлер породасы. Бүгінгі тақырып тематика сол туралы болады. Жалпы сіздерге есеппен, оймен кәдімгі есептеп беретін болам. Бастасаңыз қаншаға плюсқа кіресіз, қанша минусқа кіресіз, бәрін айтып беретін болам. Жалпы бір порода туралы, осы бір порода, именно адлерский серебристый породасы жайлы қалай ақша табуға болатын. Енді видеомызды бастасақ, бастамастан бұрын арнаға жазылып, арнаны қолдап, осындай контент ұнаса лайк басып, комментарияға плюс қойып кетіңіздер. Қалай ақша табу керек екенін, тағы да басқа видеолар түсірші десеңіз, басқа да породалар туралы түсірем. Ендеше біз бастайық. Біріншіден, адлерский серебристый породасы 4,5-5-6 айдан бастап жұмыртқа туады. Жылдық жұмыртқа туу есебі 200, 220, 180 тамақ бергендеріңізге қарай. Бұлай стандартна 200-210 жұмыртқа туады бір жылда. Енді біз адлерский порода тауығынан жалпы 10 тауық, 2 атеш, общий 10 тауық, ол 10 тауықтың ішіне 2 атеш, 8 тауық кіретін болса, тауықтар 6-7 айлық, енді туып бастап атқан уже, күніне жұмыртқа бәрі алып келіп жүрген тауықтар. Атеш болса 1 жылдық, 1,5 жылдық атештер бола береді. Енді сіздің 8 тауығыңыз, 2 атешіңіз, 8 тауығыңыз күніне 8 жұмыртқа туатын болады. Бір күнде 8 жұмыртқа туатын болады сіздің тауығыңыз. Бір жұмыртқаның бағасы қазіргі қыркүйектің 4-5-і не міне сіздерге свежий объявленияның бағасы шықты, міне экрандарыңызға 250 теңге. Адлерский серебристый тауығының бағасы 250 теңге. Енді бір айда бізде 30 күн. Бізде бір айда 30 күн. Енді күнде сізде 8 жұмыртқа алып отырсаңыз, адлерский серебристайларыңыздан 8-ді көбейтеміз 30-ға, 8-ді 30 күнге көбейтеміз. Бізде 240 жұмыртқа шығады бір айда. Күнде 8 тауығыңыз 8 жұмыртқа келіп тұрады. Себебі не үшін именно 8 жұмыртқа 5 емес, именно 8 десеңіздер, себебі тауықтарыңыз сіздердің жас 6-7-8 айлық тауықтар. Олар күніне бір жұмыртқадан, каждый бір тауық бір жұмыртқа алып келеді. Енді 8-ді көбейтеміз 30 күнге 240 жұмыртқа шығады бізде бір айда сіздің адлер тауықтарыңыздан. Ол 240 жұмыртқаны біз көбейтеміз жаңағы экраннан шыққан 250 теңгеге. Сонда бүкіл бағасы 60 мың теңге болады. Бір айда сіз адлер тауығынан 60 мың теңге табасыз. Бұл 60 мыңның ішінде жем кіреді. Тауықтың жемі кіреді. Тауық бірдемемен қоректену керек. Сол себептен жемді де есептейміз. Осы 240 жұмыртқаны көбейтеміз 250 теңгеге, сол 60 мың теңге шықты. Енді біздің адлер породамыз 6-7 айлық тауық, және де 1,5-1 жылдық атеш. Бізде күніне 90 грамм жем жейді. 90-ды көбейтеміз 10-ға. Бізде себебі 10 тауық. Күніне 10 тауығымыз 900 грамм жем жейді. 900 граммды көбейтеміз 30-ға. 30 күнге бізде шығады 27 килограмм шығады. Қазір 1 килограмм жем бізде 150 теңге. 150-ді көбейтеміз 30-ға. Бізде шығады 4050 теңге. Енді
4050 теңге шығады. 4000 десек болады. Ар жағында 50 теңгені алып тастап 4000 десек болады. Енді 60 мыңнан 4000-ді алсақ, бізде 56 мың теңге шығады. Сонда Адлерский серебристый тауығынан 8 тауығы 2 атештен таза ақша жемін есептеп алып тастағанда таза қолыңызға түсетін ақша 56 мың теңге айына тауықтан. Бұл 8 тауық 2 атештің ақшасы. Енді басында сіз любой бизнесті бастағанда бір капиталмен бастайсыз, ақшамен, финанспен бастайсыз. Сол себептен сіз басында бастаған 8 тауығыңызды 28 мың теңгеге аласыз, 2 атешіңізді 6500 теңгеге аласыз. Сонда сіз бір айда ақтап шығасыз өзіңіздің ақшаңызды, салған ақшаңызды, и 21500 теңгеге плюс тағаласыз. Сонда 56 мыңнан алып тастайсыз 34500-ді. Бағана оның алдында сіздің сатып алған 8 тауығыңыз бен 2 атешіңіз ол. Соны алып тастайсыз. Мысалы, сентябрьда қазір бастасаңыз, сіз 34500 теңгемен тауық сатып алып бастайсыз. Содан кейін сізде уже бір айдың ішінде 56 мың теңге прибыль болады. Сіз плюс тағалып, уже келесі айда таза 56 мың теңге аласыз. Енді видео жаңағы айтқан есептерім сіздерге түсінікті болды деген ойдамын. Кім түсінбеді? Осы сіздер кім түсінбеді? Кім былай нетпей қалды? Видеоны басынан көріңіздер, дұрыстап тыңдап. Оны да түсінбей жатсаңыздар, түсінбейтіндерге описанияға қалай есептедім, қалай осы ақшаны шығардым, бәрін описанияға жазып кетем қазақша әріппен. Сонда сіз айына 56 мың теңге чисто Адлер породасынан шығарасыз. Жаңа айтқан 34500 теңге ол сіздің басында сатып алған 8 тауығыңыз бен 2 атешіңіз. Оны сіз уже ақтап алдыңыз. Бір айдың ішінде сатып алған тауығыңыздың ақшасын ақтап алдыңыз. И келесі айда уже сіз 56 мың теңге өзіңіздің қалтаңызға түсетін болады. Сонда бір жылда сіз 8 тауық 2 атештен бір жылда 672 мың теңге табасыз. 12 айда 672 мың. А если сіз 20 тауықпен бастайым десеңіз, 4 атеш 16 тауықпен бастайым десеңіз, сіз бір айда 112 мың теңге табасыз. Таза жемін бәрін есептегенде. Бір айда 4 атеш 16 тауыққа 8 мың теңгеге жем кетеді. А сіздің доходыңыз 120 мың теңге. Одан 8 мыңды алып тастаймыз 112 мың. Бұл мен айтып отқан есебім 20 тауықпен бастайым дегендерге. Сол 20 тауықпен кім бастағысы келеді, соларға айтып отырмын. Жалпы сонымен сіздер 20 тауықпен бастайым дегендер, сіздер өздерің мысалы сатқан жұмыртқаларыңызға қарай, және де кім 20 тауықпен бастайым дейді, сол айына 120 мың теңге табатын болады. Жаңағы есеппен күніне тауық 16 жұмыртқа туып отса, 15-14 жұмыртқа туып отса, сіз оны айына сатып отсаңыз 250 теңгеден сіз сонда бір айда таза 16 тауық 4 атештен 112 мың теңге пайда алып келесіз, жемін алып тастағанда. Сонда бір жылда 1.440.000 теңге сіз өзіңіздің қалтаңызға аласыз. Бір жылдың ішінде, бір жылда 12 ай, 12 айдың ішінде сіз 1.440.000 теңге табасыз. Сол себептен тауықпен айналысыңыздар. Бұл чисто Адлерский серебристый породасы болды. Жұмыртқасы қымбат. Адлерский серебристыйдан да 500 теңге, 1000 теңгеден баратын породалар бар. Мына китайский шелковый сақты сондай породалар бар. Ухилюй сақты сондай породалар бар. Солар мраморный кох, брама сақты породалар бар. Солар жайлы жалпы түсір. Қалай солардан ақша шығаруға болады, конкретно не істеу керек екендігін түсірейін десеңіздер, осы видеода барынша актив көрсетіңіздер, плюс басып кетіңіздер. Кім түсінбеді,
Видеоның басынан қараңыздар. Түсінікті деген ойдамын, бәрі түсінікті болды деген ойдамын. Жалпы сол. Бұл таза сіздерге прибыль. 10 тауық, 8 тауық, 2 атештен, Адлерский серебристыдан 1 айда 56 000 теңге табасыз. Енді тура осындай видео шығатын болады. Китайский шелковыйға, мраморный кохинкинға, брамаға, кохинкинға, өзі жайский кохинкинға, кучинский юбилейныйға, домашний тауыққа әлі неше түрлі ақша табудың жолдары шығатын болады. Енді қош сау болыңыздар. Арнаға жазылмасаңыздар, жазылып кетіңіздер. Өздеріңізге керек информация алсаңыздар, достарыңызға таратып жіберіңіздер. Өздеріңіз мотивация алсаңыздар, осы видеоны тоже достарыңызға таратып жіберіңіздер. Енді әрбір қазақ бай болсын. Сау саламатты жүздескенше. Ассалаумағалейкум.